Жалғастырамыз. Биыл Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл. Осы датаға орай Шымкент қаласында 1200 орындық жекеменшік жаңа мектеп пайдалануға берілді. Ғимараттың ашылу салтанатына қала әкімі Ғабидулла Әбдірахымов арнайы қатысты. Биыл ақын Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл толуына орай Шымкенттегі құрылысы жаңадан аяқталған білім мекемесіне ұлы ақынның есімі берілді. Бұл түркі жұрты үшін ортақ классик ақынға деген құрметтің белгісі. Орынға лайықталған жекеменшік жаңа мектепте екі ауысымда 2500 оқушы білім алатын болады. Мектепте балалардың толыққанды білім алуына барлық жағдай жасалған. Оқушылардың қол өнер тігін тігу, түрлі өнер үйірмелері мен спорттық шараларға қатысуына мүмкіндігі бар. Мектептің ашылу салтанатына арнайы қатысқан қала әкімі осы оқу орнынан озат оқушылардың шығатынына сенім білдірді. Осы мектепте келешекте олимпиада жегін бастары, ертен елді басқаратын азаматтар, мұғалімдер, врачтар, осы экономикамызды ертен бәрі салаларында үлкен үлес қосатын түлектер шығады деп есептеймін. Айта кеткен жөн, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің жаңа жүйесі бойынша жекеменшік мектептерге мемлекеттік тапсырыс бойынша жан басына қаражат төленеді. Бүгінде бұл жүйеге қаладағы 11 мектеп еніп, барлығы 4200 оқушы білім алып келеді. Рабиға Бақытжанқызы, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.